Талдықорғанда мерекеге орай салтанатты жиын өтті. Қырағы да жемісті еңбектер мен көзге түскен сардарлар мен сарбаздарға құрмет грамоталары және алғыс хаттар тапсырылды. Қаланың музыкалық ұжымдары мерекелік концерт ұйымдастырды. Ал орталық алаңдағы монитордан Астанадағы әскери шеруді онлайн трансляция арқылы тамашалау жұртшылықты ерекше әсерге бөлегені сөзсіз. Президентіміз осы жаңа сайлаудың алдында еліміздің алдына бес мәселе қойды. Сол мәселелерді, сол мәселелерді орындау үшін ел тыныштығы керек. Елімізге тыныштық, береке болсын. Еліміз осы қой үстіне боз торғай жұмыртқалайтын заман ары қарай жалғасын тапсын. Бауыржан атамыздың айтқаны бар ғой, отан оттан да ыстық деп. Біздің әрбір Қазақстан азаматының ұлы борышы ол отанды қорғау. Отанымыз нығая берсін, ел жұртымыз аман болсын.